Жахандық жылыны бүгінде танцық емес ұғым. Біз оны жи естейміз. Алайда қоршаған ортаға тегізіп жатқан зардабын біле тұра, онымен күрес баяу. Климат өзгерісінің қашшауы ол көмір қышқыл газы мен метан. Бірақ ол газдардың шығарындыларын азайту мүмкін болмай тұр. Статистика бұған дәлел. Мәселен, 2021 жылы әлемде қоршаған ортаға 36,7 миллиард тонна көмір қышқыл газы бөлінген. Бұл 2020 жылғы көрсеткішпен салыстырғанда шамамен 5%-ке көп. Бүгінде көмірді тек отын ретінде ғана пайдаланып қоймайды. Одан түрлі заттар шығарылады, тіпті медициналық мақсатта қолданылатын ірінді жараға арналған таңғыштарға дейін жасайды. Жалпы сорбенттер өзі углеродный көміртекті немесе кремний тектес болып келеді. Алайда отандық ғалымдар экологиялық тұрғыда таза өнімнен де жараға танатын ем жасауға болатын дәлелдеді. Қалауын тапсаң қар жанар деп күріш қауызынан медициналық таңғыш жасап шығарды. Экологиялық тұрғыда таза, яғни емдік процесі тезірек. Мұндай өнім әлемнің ешбір мемлекетінде шығарылмайды. Әрине, медициналық таңғыштар бар, бірақ оларға қолданылатын сорбенттерді көмірден алады. Отандық өнімнің артықшылығы сол. Экологиялық тұрғыда таза. Бастысы, көмір қышқыл газының шығарындыларын азайтуға аз да болса, үлес қосуға мүмкіндік бар. Өйткені елдегі ахуал мәз емес. Едгар халықаралық агенттігінің мәліметінше, 2020 жылы Қазақстан 212 миллион тонна көмір қышқыл газын шығарған. 2021 жылы көрсеткіш сәл-ақ жақсара түсті. Қоршаған ортаға бөлінген улы газдың мөлшері 1 миллион тоннаға азайды. Дегенмен еліміз парниктік газдарды көп шығаратын 30 мемлекеттің қатарына кіреді. Сондықтан экологиялық таза өнімдерге бет бұру түйткілдің түйінін тарқатуға сеп болмақ. Әрине, көмірден бас тартатын инновациялық өндірістерді бірден іске асыру мүмкін емес. Әрі бұл бірер күнде атқарылатын шаруа деуге келмейді. Бірақ Қазақстанның алдында 2060 жылға қарай көміртегіден адам мемлекетке айналу міндеті тұр. Сондықтан қазірден бастап қамдану маңызды. Бұл іске отандық ғалымдарда үлес қосып келеді. Тың жобалар ойлап тауып, көлге құйған тамшыдай болса да жаһандық жылынумен күресте үлес қосып отыр. Сондай жобаның бірін бүгінгі бағдарламада қаузаймыз. Құлақ түріңіз эфирде «Экосана». Қазақстан өзін-өзі күрішпен қамтып отырған мемлекет. Алайда суды көп қажет ететіндіктен жылдан жылға күріш алқаптары азайып келеді. Дегенмен, ішкі қажеттілікті өтеуге мүмкіндік бар. Ақ күрішті тұтыну үшін оны қауызынан тазартып, өңдеу керек. Сосын қалған қалдығын өртейді. Бірақ күріш қауызының 70%-ын қоректі заттар, 10%-ын әртүрлі дәрумендер, 20%-ын лигнин құрайды. Лигнин өздігінен шырт кетпейді, тек жағу керек. Бірақ жаққан кезде қоршаған ортаға зиянды заттар бөлінеді. Осыны ескерген отандық ғалымдар күріш қауызын кәдеге жаратудың жолын тапты. Одан ірінді жараны емдейтін таңғыш жасап жатыр. Бірінші күріштің жалпы қалдығын күйдіріп, яғни определенный жаңағы белгілі бір градуста арнайы пеш бар, сонда күйдіріліп, одан шығатын күлді, яғни ем ретінде пайдаланылады. Яғни жаңағы дәке дейді, сол дәкеге жасалынып, сол сорбент ретінде, яғни орысша айтқанда сорбент ретінде пайдаланады. Ол сорбент жаңағы ашық жаралары бар, ірінді жаралары бар, соларға емдеу қабілетін жақсы меңгереді, яғни сіңіріп алады. Мамандар медициналық таңғышқа қолданылатын сорбентті жасау үшін 10 жыл зерттеді. Тағы 5 жылдай өнімді клиникалық тексерістен өткізді. Қояндарға сынама жасап, ірінді жараны тезірек емдеуге болатынын дәлелдеді. Бұл таңғыштар бірнеше жыл бойы зерттеліп, қазіргі уже дайын өнім ретінде уже тіркеліп,
продажада, қазір сатуымда бір коробка стебесі 2000 тенге бұны. Рұқсат қағаздары толығымен бар. Біздің мекеме General Farm дейтеңізге лицензияға ие. Ол лицензия сіз ондай өндіріп, зерттеп шығара алмаймыз. Сонымен қатар халықаралық стандарт ISO 13465-ге иеміз. И жаңағы сорция бактерицидтан таңғыш Қазақстан Республикасының комитет министерство денсаулық сақтау министрлігінен қарасты комитеттің тіркеуден өттік. Күріштің құрамы өскен жеріне де байланысты. Сондықтан ғалымдар әр өңірдің күрішін жіті зерттеген. Сөйтіп Бақанаста өсірілген дақыл сорбент жасауға тиімді деген шешімге келді. Күріштің ірінді сорғыштық қасиеті жоғары болған. Әлемде күріш қауызынан сорбенттер жоқ. Күріш қауызынан қазір жоғатыр биачар деген удобрение ретінде қолданылатыр. Бірақ ол жерде тек қана күріш қауыз емес. Бүкіл өсімдіктерден алып атқан удобрение ретінде қолданады. Отандық медициналық таңғыштар диабеттік табан, трофикалық жаралар мен күйіктерді емдеуде қолданылады. Нәтижесі 4-5 күн өткенде бірден байқалады. Ірінді жара тартылып, жазыла бастайды дейді мамандар. Бағасы да қол жетімді. Шетелдікмен салыстырғанда 10 есе арзан. Үш қауыздан алынған жоқ. Бірақ жалпы топты таңғыштар бар. Олар баға жағынан да, жұмысты уақыты жағынан да қатты. Сол қалатын болса, Францияда шығарады, полигни, графическа язваға қолданады. Бірақ бір таңғыштың өзі 25 мың теңге. Қазақстан келеге шаққанда сондай шығады. Ал бізде жаңағы біздің таңғышта 2 мың теңге бір қарап кетті. Бір қорап кетті. Бір жағынан біздің таңғыштарды қолдануға ұсынушы қайтымыз бұл қазақстандық халқына арналған. Бізде қолдануға отырған әрлеу дейді ғой да, табиғи ортада өткен күріш қауыздан алынған өнім болып табылады. Бүгінде отандық өнімге сұраныс жоғары. Мамандар медициналық орталықтармен келісім жасасқан. Әзірге ішкі қажеттіліктің тең жартысын өтеп отыр. Жылына 200 мың қорап медициналық таңғы шығарады. Зауыттың қауқары бұданда көп өнім өндіруге жетеді. Қазір Қытай елі қызығушылық білдіріп отыр. Ғалымдар жобаны іске асыру үшін мемлекеттік грант ұтып алды. Сөйтіп ғылым қорынан шамамен 300 миллион теңгедей қаржылай қолдау бөлінді. 2018 жылдан бастап жасалынады. Қазіргі таңда 29 миллион теңгеге сатылым жасап, жоба жақсы ісін атқарып жатыр. Экологиялық тұрғыда таза, яғни емдік процесі тезірек. Бастысы өнімнің қоршаған ортаға еш зияны жоқ. Медициналық таңғыштарға химиялық зат қосылмай, теріні тітіркендірмейтін матадан жасалады. Яғни аллергиясы бар адамдар үшін таптырмас құрал. Мамандар мұнымен шектелмеді. Күріш қауызынан алынған энтеросорбентті адам ағзасын тазартуға да тиімділігі зор екенін дәлелдеді. Әрі қанды тазартуға арналған гемосорбенттерде жасап шығарды. Топырақтың құнарлығын арттырып, минералдық құрамын қалпына келтіруде де сорбенттің пайдасы мол. Экологиялық тұрғыда таза өнім. Біздің сорбенттің өзі ерекшелігін айта кетейін. Жалпы сорбенттер өзі углеродный, көміртекті немесе кремний тектес болып келеді. Ал біздің сорбенттің құрамында ғалымдардың зерттеуінен осындай арнайы мөлшерде кремний углеродный композит алдық. Көміртекті кремнийлі композит жаңағы протеинтік қатынаста. Ол деген әлемдегі сорбенттердің өзі сол бір тектес болады. Либо көміртекті, либо кремнийлі. Сонымен қатар оның жаңа активный вещество дейді ғой, белсенді заты жаңағы біздің сорбент, бірақ күміс иондарымен модификацияланған.
Отандық медициналық таңғыштарды пайдаланғаннан кейін еш қорқпастан өртеуге немесе қоқысқа тастауға болады. Өйткені құрамында химия қоспа жоқ. Сәйкесінше, жанған кезде қоршаған ортаға улы заттар бөлінбейді. Елде жыл сайын кемінде 20 мың тонна медициналық қалдық жиналатын ескерсек, утилизация мәселесі де өзекті екенін аңғаруға болады. Бастысы, мұндай жобалар жаһандық жылынуға төтеп беруге ықпал етеді.